Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге Бақытжан Ердәулет, менің Бақытжан Ердәулет, ой, то есть шатасып кеттім ғой, Ердәулет KZ. Менің қасымда Мәди, Мәди KZ. Амандасып қой. Ассалаумағалейкум, достар. Иә, достар, бүгін біз выживание ойнаймыз. Мен өзім заттар лақтырып қойдым. Мәди, сен алдың ба ағаш бұзып? Ағаш бұздың ба сен? Ағаш бұзып заттар жасап қойғанмын мен. Сотка ма? Бүгін түсіген мынау жаңа зарядка алған жоқ емес пе мынау? Міне, 16 ақ заряд. Сен Қайда машина? Достар, ана ағам. Иә, ағам телефоннан айырылып қалды, бауырым. Иә, достар, міне, ағаш бұзайық. Ағаш болса да бұзып қойыппын ғой мен басында. Бізге енді кирка керек та. Кирка алмадым не? Басымды Отты кирка деп қуып кетсін. Е, отты кирканы қайдан таппасың? Отты кирка, от деген немене бар? Отты, отты киркасы немене? Отты кирка деген нәрсе бар ма, Е, достар? Киркадан ала саласың ғой. Отты кирка ол немене бәле? Достар, бұл нубик. Ол нубиктің күрегінде ойнаған, сондықтан ол нубик. Достар, мен нубик емеспін, сенбеңіздер. Нубик. Сенбеңіздер, достар, бұл жылауыққа. Нубик. Нубик бұл. Достар, мен нубик емеспін. Нубиксің ғой? Сенбеңіздер, достар, сенбеңіздер. Кирка не екенін білмейсің. Білемін ғой. Не, мына ұстап зат алатын нәрсе. Мен зат алмаймын бірақ. Шебой. Мынау немене? Мына аяқ киім. Сен, мен де соны көргенмін ғой. Е, бұл жарылады, Ердәулет. Анау немене? Біреу ма мынау? Е? Қой, қой. Е, достар, қазір келе тұрыңыз. Е, достар, ана қызықты кешірім сұраймын. Е, мен қасымда әлгі анау көрінбейтін дәл алған дейсің ғой. Е, әлгі Мәди көрін анандай невидимый зелье ішіп алыпты. Маған құтырынып жүрді, носки үсті болып. Соны мод қысқам, енді мод өшіп тастадым. Ана ойыннан шықты. Басқа серверде ойнап жатыр. Достар, е, мен. Е, мен Қазір үй соғып алайыншы, достар. Бұл жерге. Ана жерге, ана жерге. Достар, міне, қайтып оралған жоқпын. Бұл, достар, кешіріңіздер. Жарайды, достар, жарайды, достар. Достар. Достар, түн болып кетті ғой. Достар, кешіріңіздер, Мәди қуып отыр. Достар, таң атты, осы киркалықтар істеймін. Иә, достар. Таң аттыруға болады. Достар, мен ағаш жинап қойдым. Достар, ет, ет, ет. Ағаш шахтаға бару керек, достар. Шахтаға, шахтаға. Достар, қазір Мәди серверге кіреді, оның телефон зарядкасы бітіп қалды, иә? Аха. Достар, бұның мен бұл жаман түс көрді. Айтшы. Бас жасаймын ба, Мәди? Мен тіпті түс көрмейді ғой Майнкрафтта. Достар, кешіріңіздер, Мәди көп отыр кішкене. Дизлайк деп қойып кетсін. Дизлайк баспаңыздар, достар. Подписи, достар, видео ұнап жатса, лайк басып, комментарий. Достар, ұнамаса да подписаться етіп кетіңіздер. Достар, видеома, менің видеома подписаться етіп, комментарий жазылып кетіңіздер. Достар, мынандай бір кішкентайлер бар, подписаться етпейтін. Солар подписаться етсіңдер, етіңдер ай. Жігітті алсаңшы. Достар, Бассаңшы. Достар, достар, менің ВК парақшама кіріп ойындар ойнап 1 миллион ұтып алуға болады. Иә, досым? Иә, ол үшін один спек. Иә, бір қызмет арнасына кіресіздер, ол жерде түрлі түрлі ойындар болады. Кіріп ойнап кетеміздер. Егер сіздер 1000 теңге салсаңыздар, 1 миллион ұтып алуыңызға болады. Ал 100 000 теңге салсаңыздар да 1 миллион ұтасыздар. 1000 теңге салсаңыздар миллион ұтпайсыз, тек 100 000 теңге ұтасыз. Ал 100 000, 100 000, 100 000. Беріледі, ал біз видеоға кеттік. Видеоны баста қойғанмын, достар, мен. Кешіріңіздер, Мәди қуып отыр кішкене. Достар, мен сіздерге Верховит арнасын ұсынамын. Ой, ұсынып қойыппын ғой ана. Кешіріңіз, достар, мен шатаса беремін. Достар, кім PUBG Mobile, достар, кім PUBG Mobile ойнайды? Менің Айжан Рахмет деген екінші каналыма тіркеліңіздер. Ол менің бұрынғы жаңадан алған телефоным, мынау менің өзімнің ескі телефоным. Достар, ол телефонның аты iPhone 11. Иә, досым. Иә, ол екеуміз PUBG-та. PUBG-ты мен ойнаймын, достар. Және де ол ойнайды. Достар, мен PUBG-тан ерпім 4, Мәдидің Мәдиде ерпісі 0. Білемін оны мен. Достар, мен бар ғой, біз кейінде маған тегін берді. Оны ойнайын десем, қойып тастаған. Достар, өтірік айтады, скин алған жоқ. Мәди Турсимен ойнап жүр. Оны PUBG ойнай алмайды Мәди. Сенбеңіздер оған. Оның қасынан көремін мен. Күнде ойнаймыз ғой Мәди екеуміз. Онымен видео түсірмейміз бірақ. Достар, видео түсірсін десеңіздер, лайк басып комментарийға жазып кетіңіздер, лайк басып комментарийға жазыңыздар. Сосын достармен Құдай қаласа 20 подписчикке жетейін деп қалдым. Өтірік, 20 подписчикке жетейін деп қалдым ғой, достар. Өздерің сенбесеңіздер көріңіздер. 7 подписчик бар әлі. Достар, мен негізі бұл видеомды жаңадан ашқасын подписчик әлі жиналған жоқ. Бұл видеомды көп бала көрген жоқ. Меніңше, достар, сол үшін мен сол видеоларыма көріп тіркеліп кетіңіздер. Енді менің атым, мені іздету үшін Бақытжан, Какешада Бақытжан іздетесіздер. Бақытжан кездесті емес, Бақытжан деген менің ағам ғой. Әкем екенін білемін, Бақытжан деген тағы да ағам бар. Иә, иә, Бақан деген. Бақа деген бір кісі бар. Бақа деген жүретін бақа. Бақытжан деген ат кімде? Кімнің әкесі немесе ағасы Бақытжан деген аты бар? Комментарий жазып кетесіз. Достар, кім қандай көлік ұнатады? Менің, мысалы, менің әкемде Гелендваген бар, яғни AMG. Мәдидің әкесінде Honda бар. Иә? Honda. Мен өтірік айтпа. Шын ғой? Сен әкең көлігіңде гелик жоқ. Ой, бар ғой, достар, сенбеңіздер. Менің әкем кеше ғана алған, сол үшін Мәди көлігін білмейді. Достар, қазір суға қойып тұрайық. Достар, мен қайтып оралдым, ой, түн болып кетті ғой. Достар, сосын железам қайнап бітті. Қалғанына мен железный киім жасап алдым, иә, Мәди? Не десем қараңыздар. О, қарным ашады енді, жақсы болды. Ой, мынау нубик точно. Достар, мен нубик емеспін. Онда немене зомбиден сасып кеткен жоқ. Қарным ашып тұрған соң жерге енді. Қарным ашатын жақсы болды деймін ғой, жаман болды енді. Енді өлесің. Өлмеймін, тауықтың етін іше саламын. Бірақ бітпес екен, бірақ бітпес екен. Бірақ бітпес. Ей, құтылам десін. Я тамақ жеп қойсаң сөйтеді білемін мен. Я тауық шекі жемей пісіру керек. Достар, мен қазір күтетіңіздерші. Я, достар, видеода лайк басып, комментарийға жазылып кетеміздер. Мен видеомды аяқтаймын. Достар, сосын подписаться деген бір қызыл подписаться деген нәрсе болады. Соны басып, сосын қасындағы қоңырауды басып кетеміз. Ендеше мен видеомды аяқтаймын. Қош сау болыңыздар, достар.